Астанада ел қаржысын талан-таражға түсіргелі тұрған 23 мемлекеттік сатып алу тоқтатылды. 10 мыңнан астам кәсіпкердің құқы қорғалды. 7 инвестордың мәселесі шешілді. Әлеуметтік салада да олқылықтар жоқ емес. Толығырақ заң бойынша бағдарламасында. Алдыңғы хабарларымызда еліміздің өңірлеріндегі заңның сақталуы жайында айтқан болатынбыз. Кезек елордасына да келіп жетті. Өзгелерге үлгі болуы тиіс Астана осы үдеден шыға алып отыр ма? Бас қала тұрғындары қаншалықты жайлы өмір кешіп жатыр? Бүгін осы жайында әңгімелемекпіз. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Астанада да атқарар шаруа көп. Дегенмен бүгінгі күні елордасы прокурорларының көмегімен мемлекетке 11,4 миллиард теңгенің мүлкі қайтарылған. Ел қаржысын талан-таражға түсіргелі тұрған 23 мемлекеттік сатып алу тоқтатылды. 10 мыңнан астам кәсіпкердің құқы қорғалды. 7 инвестордың мәселесі шешілді. Астаналық прокурорлар бас қаланың әлеуметтік саласында да түйткілдер барын анықтады. Мәселен, халыққа тегін жүргізілетін скринингке жұрт түгел тартылмаған. Халыққа тиесілі тегін препараттар берілмеген. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының жұмысына талдау жүргізілді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне 167 мүгедектің құқын қорғау бойынша прокурорлық бақылау хаттамасы жолданды. Олардың 7,5 миллион теңге заңсыз ұсталып келген. Астана халқының саны өсіп келеді. Таяу жылдары 1,5-2 миллион адамға жетуі мүмкін. Сондықтан тұрғындарды, жастарды жұмыспен қамтамасыз етуіміз керек. Астана қалалық прокуратурасы 4291 тұрғынның шағымын қабылдап, тиісті шара қолданған. Биылдың өзінде қалалықтармен 8 кездесу өткізіп, нәтижесінде түйіні тарқатылмай келе жатқан мәселелер шешімін тапты. Мәселен, халықпен болған осындай кездесулердің бірінде азаматтар электр энергиясы үшін төлемді 2 есе артығымен алатындығын айтқан болатын. Прокурорлардың араласуының арқасында 320 мың тұтынушының артық төлеген қаражаты қайтарылып, кінәлілер жауапқа тартылды. Әкімшілік сот өндірісі саласында бизнестің 38 субъектісі мен 362 азаматтың құқығы қорғалды. Барлығы 93 лауазым иесі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 800 миллион теңге жалақы өз иесін тауып, 400 адамның айлық мәселесі әділетті шешілді. Прокурорлардың араласуының арқасында 12 мың балаға тиесілі 2,4 миллиард теңге алимент өндірілді. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 139 бабы бойынша қылмыстық жауапкершілікке 11, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 669 бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке 150 борышкер тартылды. Бір кездері Астана десе алданған үлескерлер еске түсетін. Қазір бұл салада бақылау күшейтілген. Бүгінгі күні сотқа 428 үлескердің 6,5 миллиард теңгесін қайтаруды қарастыратын 13 талап арыз түсірілді. Тұңғыш рет сотталған құрылыс салушылардың мүлкін мемлекет меншігіне беру тәжірибесі енгізілді. Бұдан бөлік әкімшілік өндіріске негізсіз тартылған 38 бизнес субъектісінің құқы қалпына келтірілді. 20 кәсіпкердің 300 миллион теңге алашағы өзіне қайтарылды. Заңды сақтауда Астанада атқарылып жатқан жұмыстар жайында тілшіміз әңгімелейді. Елорда прокуратурасында биылғы жыл жемісті болды. Әкімшілік соттағы істі жүргізуде 5 мыңнан астам іске прокурордың қатысуы қамтамасыз етілді. Осы салада 70 қадағалау акциясы енгізіліп, 38 кәсіпкерлік субъектісі мен 362 азаматтың құқығы қорғалды. Ал қадағалау актілері бойынша барлығы 93 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Атқарушылық іс жүргізу саласында мемлекет пайдасына 9,5 миллиард теңге өндірілді. Оның 1,15 миллиарды ден қою шараларымен өндірілді. Жалақы бойынша 800 миллион теңгеден астам ақша өндіріліп, 400-ге жуық адамның құқығы қорғалды. Алимент бойынша 12 мың балаға 2,5 миллиард теңге алимент қаражаты берілді. Оның ішінде 600 балаға 221 миллион теңге ден қою шараларымен. Қылмыстық кодексінің 139 бабы бойынша 157 борышкерлер жауаптылыққа тартылды. 134 борышкер жұмысқа орналастырылды. Заңсыз әкімшілік жауапкершілікке тартылған 425 азамат пен 30 кәмелетке толмағандарды құқықтары қорғалды.
Биыл көпшілікті дүрсілкіндірген тұрмыстық зорлық-зомбылық тақырыбы да қалалық прокуратураны айналып өтпеді. Прокурорлардың үйлестіруімен барлық мүдделі орган тұрақты негізде профилактикалық жұмыстарын жүргізіп келеді. Биыл зорлық-зомбылықтың 43 фактісі тіркелген, бірақ қаскөйлер заңнан қаша алмады. Олар жазасын алды. Жалпы жанұя мүшелерінің арасында болатын кикілжіңнің себебі айтарлықтай көп. Қоғам пікірі, несие, лудомания, тағысын тағы. Статистика көңіл көншітпейді. Ол отбасындағы жанжалдардың 80% ішімдіктің кесірінен болатынын көрсетті. Биыл тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты 43 қылмыстық құқық бұзушылық жасалған. Барлық құқық бұзушылар жазаланды. 300-інде әрбір екінші қылмыс мас күйінде жасалады. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап өзгерістер енгізілген. Егер бұрын құқық бұзушыны жауаптылыққа тарту үшін арыз қажет болса, қазіргі жағдайда міндет емес. Ол құқық бұзушылық фактісі бойынша қозғалады. Биыл жалпы 5000-ға жуық адам әкімшілік жауаптылыққа тартылды. Шаһардағы кәсіпкерлердің де құқы тұрақты қорғалып келеді. Мемлекет басшысы сәуір айынан бастап маңызды инвестициялық жобаларды прокуратура органдары сүйемелдеу тиістігін айтқан еді. Осылайша инвесторларға құқықтық көмек көрсету Елорда прокуратурасына да тікелей жүктелді. Биылдың өзінде 10 мыңнан астам бизнес өкілінің құқы қорғалған, ал жалпы салада 10 қылмыстық іс тіркеліп, оның 3-і соттың қарауына жолданды. Мемлекет кірісіне 780 миллион теңге өндіріліп, 11 миллиард теңгеге мүлік қайтарылды. Және де 11 миллиард теңгеден астам сомаға заңсыз мемлекеттік сатып алу қорытындылары жойылды. Тексерулер нәтижесінде 10 қылмыстық іс тіркеліп, оның 3-і сотқа жолданды. Апта сайын кәсіпкерлер палатасымен бірге бизнес субъектілерін қабылдаймыз. Соның нәтижесінде Елорда прокуратурасымен 9 инвестордың проблемалық мәселелері шешілді. Қазір бала қауіпсіздігі қалалық прокуратураның басты назарында, себебі соңғы кездері оларға қатысты түрлі қылмыс көбейіп кетті. Кәмелетке толмаған мектеп жасындағы балаларға қоғамнан келетін қысым тыйылмай тұр. Одан қалды буллинг мәселесі де белең алып тұр. Оның шешімі ретінде бүгінгі күні шаһар мектептеріне арнайы QR-кодтар орналастырылды. Кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау мақсатында әрбір мектептерде QR-кодтар орналастырылды. Олар арқылы ата-аналар мен балалардың тікелей мектеп әкімшілігіне, психологтарына анонимді түрде жүгінуге мүмкіндік бар. Енді балалар мен ата-аналар туындаған кез келген сұрақтар бойынша жасырын түрде хабарласуға мүмкіндік алды. Сондай-ақ біз есірткі қылмысына қарсы тұруға бағытталған бейнероликтер әзірледік. Ол бейнероликтер 10 мыңнан астам жасөспірімдерге көрсетілген. Денсаулық сақтау саласында да құқық бұзушылық жоқ емес. Қала прокурорлары медициналық ұйымдарда тексеру жүргізді. Нәтижесінде қызмет көрсету көлемінің қымбат бағаланғаны анықталды. Тегін дәрімен қамтамасыз ету және қатерлі ісікке күдікті науқастар үшін жасыл дәліз принципі бойынша бірқатар заңсыздықтың бет ашылған. Денсаулық сақтау ұйымдарының 2,5 мыңнан астам қайтыс болған және елден тыс жерлерге көшіп кеткен тұлғаларды заңсыз тіркеуге алу фактілері анықталды. Жол берген бұзушылықтарға үшін кінәлі тұлғалар тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Мүгедектердің құқықтарын қорғау сұрақтары да біздің назарымызда. Биыл қадағалау актілері бойынша 200-ден астам тұлғалардың құқықтары қорғалды. Үлестік құрылыс саласындағы жұмыста жанданды. 400-ден астам үлескердің мүддесі үшін сотқа 6,5 миллиард теңге сомасында 13 талап арыз беріліп, қанағаттандырылды. Жалпы биыл қала прокуратурасына түрлі бағыттағы мәселесін айтып келген 4000-ден астам азамат жеке қабылдауда болды. Құзырлы органдармен бірлескен жұмыста тұрғындармен 8 көшпелі кездесу ұйымдастырылды. Оның нәтижесінде бірқатар қордаланған заңдық мәселе шешімін тапты. Альмира Оразбай, 24 кз. Астана прокуратурасының үйлестіруімен Елордада заң мен тәртіп бұзудың кез келген түріне төзбеушілік қағидаты қалыптастырылуда. Азаматтардан ұсақ құқық бұзушылықтың өзіне жол бермеу талап етіледі. Ал кісі құқығының тапталып жатқанын көрген жан дереу құқық қорғау органдарына хабар беруі тиіс. Тек осылай еткенде ғана тәртіп орната аламыз. Бүгінгі осы. Еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше. Thank you.